арасына келіп келгенбіз. Негізі біз үлкен алғысымызды бірінші кезекте осы ауданымыздан елдердің басын қосып, үлкен істің басы қасында жақсы жаңалықтың жаршысы болып жүрген Азиапамызға мен алғысымды білдіргім келеді. Себебі біздің кітапханамыз менен бай, әрине үлкен еңбектен, үлкен шығармамен, осындай үлкен жеңісе деген кітаптармен бай. Біздің ауданымызда, осындай ауылымызда үлкен ағамыз бар, соғыстың осындай еңбегі бар. Соғыстың еңбегін алып келіп жүрген табыстауды осы аудандық кітапханада өткізсек деген бір үлкен бастама болды. Сондықтан енді ол бастаманы әрине біз үнемі қостаймыз және оны әрі қарай үнемі насихаттап жүреміз. Міне осындай мақсатта бүгін міне бас қосу болып жатыр. Ортамызда Әлихан Әбілесанұлы міне бүгін осындай бастамамен келіп қалды. Және енді осы жерде ағайындарымен, інілерімен келіп отыр бұл кісі. Және ауылдың сондай жанашыр азаматтарымен келіп отыр. Таныстыра өтсек енді осы жалпы жиынға бүгін осы Азия апамыз бастап келіп отырған әжелер ансамблі Жақсыгүл Бегманова деген апамыз болған, біздің сазгер осы әжелер ансамблін құрып кеткен болатын. Жақында ғана соның атын алып бүгін үлкен сондай өздерінің бастамасымен, үлкен қуанышымен, жақсы жаңалықпен бөлісіп міне келіп отыр ортамызда әжелер ансамблі. Және әрине кітап десе, мен осындай асыл қазына десе, оның қасында бізде Жаңақорған тынысы газеті жанында жүреді, егіз қозыдай. Себебі ақпараттың бір көзі осы кітапта жатады. Сондықтан міне ортамызда Жаңақорған тынысы газетінің бас редакторы Баян Үсейінова қызымыз да келіп отыр. Әрине бұл қарап тұрсам таза мұра деп айтсақ болады біздің кітапта. Сондықтан ол мұраны сақтау бізде архивте, музейде бұл қашанда жұмыс жасап жатыр. Біздің ауданымызда үлкен осындай жәдігерлерге бай. Бүгін міне осындай қуаныштың бір іргесіне іліп отырған музейден қызымыз келіп отыр. Міне осы кітапты табыстауда Эльмира деген қызымыз. Иә, енді қашанда ағайын дегенсің, сол ағайынның басы қасында жүреді. Жалпы ауданның құрметті азаматы болып еңбегімен бағаланған Ақылбек Жәнібеков ағамыз да біздің ортамызда отыр. Осы ағайындарды бастап келіп отыр. Енді айтар келсек, мына соңғы түйенің жүгі ауыр дейді ғой, осы таныстырудың соңғысы мен Файзулла Сахипқа тіреп отырған себебім, бұл кісі де жазушы болғаннан кейін осындай еңбекті бағалап, міне бүгін өзі шынайы осындай ықыласын, пікірін білдіру үшін ортамызда Файзулла Сахип ағамыз да келіп отыр. Және біздің бүгінгі осы еңбекпен танысу үшін аудан кітапханашылары сіздердің осы еңбектеріңізді көріп, бағалап, ары қарай насихаттауға маңыздылығын, мәнін түсініп, жалпы сіздермен бірге болуға аудан кітапханашылары да қатысып отыр жалпы шарамызға. Енді айта кететін болсақ, мынау бірінші кезекте кітап дегеніміз қашанда бұл өмір өзендеп жатар. Кітаптың ең маңыздылығы бірінші кесте сол тұсаукесерінде ғой айтылатыны, не мақсатта, не тарих екендігі. Сондықтан осыған толығырақ қанық болу үшін енді біздің ортамызда осы Азия апамыз отыр. Және осы жерде мынау жаңа айтып өткендей інісі деп отырмыз, Әуесхан Әбілесанов деген, және Батырхан Мерекеев деген, Темірхан Мерекеев деген міне інілері қатысып отыр. Және мәдениет қашанда өнердің мәйегі деп айтады. Сондықтан мәдениет саласынан да біздің ортамызда біздің кешімізді әрлендіру үшін, жалпы сәнін енгізу үшін, музыкамен жалпы бізді сүйемелдеу үшін біздің ортамызда асылдың тұяғы деп айтады ғой, Бексұлтан Байгенжиев ағамыздың ұлы Әсұлтан Байгенжиев де қатысып отыр. Иә, ең бірінші енді алдымен өмір дерегімен таныстырып өтсем деймін осы кісінің, Әбілхан Әбілесанұлының жалпы өмір дерегімен таныстырып өтейік, содан кейін ары қарай әңгімені жалғастыра береміз. 1948 жылы 1 қаңтар күні Жаңақорған ауданы Екпінді ауылына қарасты Қырыккепе қыстауында, яғни сыр бойы Айдар Төбе Көкжиде маңы дүниеге келген. 1955 жылы мектеп табалдырығын аттап, 1966 жылы орта білімі туралы аттестат алған, 67 жылы қазгу журналистика факультетіне сырттай оқуға түсіп, 1973 жылы тәмамдаған. Журналистік қызмет 1970 жылы Шардара ауданы газетінде басталса, сонда әдеби қызметке жауапты хатшы қызметтерін атқарып, 74 жылы Шымкент фосфор заводының екі тілде шығатын
көп тиражды газетіне ауысқан. Мұнда редакторлық қазақ газеті жөніндегі орынбасары болып қызмет атқарған. 1976 жылы оңтүстік Қазақстан газетіне тілші болып орналасып, онда мәдениет және әдебиет бөлімі поэзия секторында 6 жыл, сонан соң облыстық газеттің Сайрам, Леңгір, Түлкібас аудандары бойынша меншікті тілшісі болып 3 жыл қызмет атқарған. Мұнан кейінгі жылдары Шымкент облыстық радиосында өнеркәсіптік оңтүстік бағдарламасын жүргізсе, 1986 жылы Әбләстанұлы Алматыға ауысып, әуелі Қайнар баспасында, Кітап палатасында қызмет етеді, сонан соң мектеп баспанасында, баспасында кешірілді, тарих және география редакциясының топ жетекшісі болып, 1998-99 жылдары Қазақ энциклопедиясының бас редакциясында жұмыс істеп, оның алғашқы екі томын шығаруға атсалысты. Бұл жерде қош келдік көрсетті жарасады. Мұнан соң республиканың орталық мұрағатында қызмет етіп, салалық Қазақстан архиві журналын шығарады. Сонымен қатар Мұстафа Шоқайдың Франциядан әкелінген қол жазбалары мен хаттарын Шағатай тілінен аударып, 2 том етіп жарыққа шығаруға аудармашы әрі редактор ретінде қатысқан. Мұстафаға түркі тілдес халықтар өкілдері жазған хаттардың басым көпшілігін Әбләсанұлы ағамыз аударған және редакциялаған. Кітап 2006 жылы Мұстафа Шоқай эпистолярлық мұралары деген тақырыппен жарық көріп, республика бойынша кітапханаларға таратылған. 2006 жылдан 2013 жылға дейін халықаралық қаржы экономикалық даму орталығы, яғни МЦФР Қазақстан шығаратын салалық басылымдардың Қазақстанда іс қағаздарын жүргізу атты журналына редактор аудармашы болып қызмет жасаған. Сол жерден зейнеткерлікке шыққан. Бүгінгі таңда екі қызы тәрбиелеп, үлкен қызы Ақтоты 73 жылғы медиаинститутының фармацевтика факультетін бітірсе, мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр. Ал кіші қызы Ләйла 1981 жылы Түркияда, Стамбулда тұрады, аудармашылық қызмет саласында жұмыс жасайды. Түрікше, ағылшынша, орысша, қазақша еркін сөйлейді дейді. Бұл да біз үшін үлкен қуаныш. Ал енді жалпы осы сіздің енді айтып отырмыз ғой, бұл кісінің байқап отырсақ, біздің ауданда дүниеге келгенмен оңтүстік аймағында, оңтүстік Қазақстанда көп еңбек сіңірген, оның республика көлемінде қаншалықты еңбектерді аударған, біздің осы қазақ тіліне үлкен еңбегін қосқан. Бері қарай міне үлкен масштабта жұмыс жасап, оны қала бердік. Бүгінгі таңда екпінді ауылының энциклопедиясы ма? Иә. Екпінді ауылының энциклопедиясын жазып, осы жерде үлкен ауылдан шыққан тұлғаларды, үлкен осы ауылдың тарихын жазу. Қазіргі таңда бұндай кітаптар өте сирек, шынайы ауылдың шыққан нелерін алып шығып, оны былай насихаттау деген, ол біз үшін үлкен еңбек, үлкен тарих. Сондықтан бүгін енді осы әңгімені ары қарай өрбіту үшін Азиапа, өзіңізден бірінші сөз кезегін бастасақ деп отырмыз. Қайырлы күн. Бүгінгі мына қасиетті жер әсем бастардан тапсанадан өткен жақсылықтарға жүктеп оқып жатырмын. Енді мына келген қонақтарға әсем қызды таныстырғым келеді. Біздің әсем кеудерденуа деген қызымыз бол, жастайынан сол мектептен мұғалім болып жұмыс істеп үлкендер бар жатый болған, одан жаңағы біраз жұмыстар жасады. Кейіннен аудандық саясатты ұстап тұрды енді Әленбай жолы. Сонымен кейіннен аудан әкімде де айтып жүр, осы қыздың еңбегі еленбей жатыр, қағаздың ортасында көміліп отырып қалды, болмаса бұл деген қандай қолынан жұмыс келетін ғой деп айтып жүріп, аудан әкімі рахмет бұл жерге директор болып тағайындады. төрт бес жыл болып қалды. Міне өзінің саласын дөңгелентіп алып келе жатқан іскер қызымыз, ауданның бекбестайдың қызы. Ал енді рахмет әсем біздің ұсынысымызды қолдағанда, мына отырған ауылды кітапханалардың, осы жерде кітапханалардың қыздарының барлығы, осы нағыз осы пәннің жаршысы, осы кітаптың барлығын насихаттап келе жатқан қыздар осылар. Біз енді мына ортамызда Баян қызымыз отыр, Баян Дүсейінова деген қызымыз, аудандық газеттің директоры. Жастайынан бұл қызымыз да осы салада, жазушылық саласында еңбек етіп, маңдай терін төгіп келе жатқан қыз. Бұл кісінің мамасы да, папасы да белгілі кісілер.
Sonuçta neydi aynalayın bayan. Eşe bayan kazandakın. Bayan yağlam zirinde. Bayanın da sözü oldu. Ağılın içinde uşu bolp bu. Ağaydan işe bir dal almayalım. Zol aşağı özümüz bir ötkizik de. Gazette vereyim de. Bunun da engeklerimiz alıdan gaitsin. Bine ne etem? Ona ağamız ortamızda otur. Janağı ülkeksler aytatın etkoy. Allah tağala özü kanağatçıl adamga, karapayım adamga, kışpeyil adamga. Barlık jaksılığın merim tübettim. Sonra bir Allah'ın bon közümen karagan ağamız olsa kısı. Kanağatçıl, barlık olsa tasım aytın, jok olsa jasım aytın. Kanşa osu jağday olsa da, kanşa manı tör 7-8, 10'a jok kitaptar, avtor bolıp tör. Birinci anı Sığanak degen kitaptar da, kanday keremet tarifi, öte keremet kitap. Al en janağı aytın otur, Mustafa Şokay'ın, İlyas Şan Sögürk'tün kitabın, kol jazmaların bärin. Şağatay tilinden, Arap tilinden audaru degen özde oñay narsa emes. Ensiklopediyanı jazuuga sonun katısıp otırgan. Sonday bir üken tulga bolsa da ömirinde bu kisi tuğan kün atap körüp bir bir merekeli şara ötkizeyin deb oğan ımtılıp körgen kisi emes endi. Osu mına kitapty jazgandan keyin mına bükül екпінді bar, osu maңайдағылардың барлығынын өмірден өткен кісілері бар, қазіргі кісілері бар, бәрін енді тарих қылып ол халықтың алдына әкеп бір тарихи ұрпақтан ұрпаққа қалатын мұра қылып әкеліп берген үшін мен осы кітапты оқығанда қатты толқыдым. Қалай бұл кісілерге біз құрмет жасамауымыз керек? Осынша дүниенің барлығын ізденіп қаяқтан тапты, қалай тапты, оны жинаудың өзі оңай емес қой мынаның ішінде. Мына ішінде қарап отырсаңыз бәлебай осы 300-ға 400-ға сурет бар ана иә. Соғысқа қатысқандар бар, ашаршылық кезіндегілер бар, жаңағы кейіннен репрессияға ұшырағандар бар, қанал жазғандар барлығы бар, тыл еңбек ардагерлері бар, қазіргі еңбек ардагерлері бар. Оның бәрін қамту деген мүмкін нәрсе емес. Сондықтан енді өмірден өткен әке шешелерін, туыстарын тірілткен деп өздерінің алдына әкеп беріп отыр енді екпінде. Сондықтан аға сізге мында бір рахмет айтамын. Осыны оқығаннан кейін сол туды енді осындай кісіге қалай құрмет жасамасқа деп. Сөйтіп сәті бүгін келіп отыр, кеше кешімізде керемет жақсы шара өтті. Бүкіл халық риза болды, міне кісілер қатысты. Бұл кісінің енді отбасы, әкесі, шешесі енді былайша келді, қазақшылыққа келді, мен нағашым болады енді. Менің шешемнің төрт күні бұл кісілер бойынша қазақтыққа келді. Ал енді бұл кісілердің әкесі Ақжасан көкеміз мал бақты, күріш екті, апамыз жаңағы Әлима апамыз бухгалтер болып жұмыс істеген кезінде. Ал енді ол кісілердің әкесі Мереке деген атамыз болған. Ол кісі 30 жасында бірге бұл кірген кісі. Осы 90-нан асып қайтыс болып, соған дейін мына Құран кітабы оқып, әшке кимей басқалар басында Құран кітап жасап, Құран кітабын оқып, сол бойынша дүниеден өтті. Бұрындары жаңағы жылқышы болған, Ленин орденімен марапатталған ол кісі. Сондай бір қасиетті кісі, сол кісілер сабырлылығы, ол кісінің мынандай бір еңбегі несін айтып жүреді аңыз қылып. Үйінде қариде жатыр екен дейді атамыз. Сонда бір кісі дейді ашуланып келіп жаңағы ана кісіге тиісті, ол кісі үндемейді ғой, ашуланғанда бір саба қымызды былай пышақпен кескен ақтарып кеткен ғой жаңағы. Сөйтсе сабыр, сабыр шырағым, сабыр деп ана бұқтырпей отыра береді дейді ғой, соншалық сабырлығы. Сондай сабырлы кісіден, сондай қанағатшыл кісілерден тараған ұрпақ. Сондықтан енді рахмет барлықтарыңызға да. Ағайдың еңбегін барлығына кітаптан көресіздер. Аға не айтамыз енді? Сізге деніңізге саулық тілейміз. Отбасыңыз амандық тілейміз. Мына қасиетті жерде жаңағы Адырбек Сотбеков ағамыздың атындағы қасиетті кітапхана адамына кездесу ары қарай әсем жалғасын таба берсін. Осындай елдің азаматтарын өзіңді өзің құрметте, өзіңді өзің жаттай сыйла, жат бойына тұрмысын деп жатады ғой. Сондықтан өзіңіздің ауданыңызға шыққан осындай қарапайым, көзге еленбей жүрген кісілерді де іздеп халықтың ішінен тауып, соларды насихаттай беруден бәріміз шаршамайық. Менімен бір жұмысымда ұрпақтан ұрпаққа қоғамдық бірлестігін төрайымын ғой. Осындай кісілердің барлығын бірге қыздар насихаттап жүрейік, баян айналайын. Барлықтарыңда сол жаңалықтың осындай тарихи тұлғалардың жаршысы болайық. Барлығымыз да аман болайық. Рахмет иә. Әбеке, аман болыңыз иә. Ол кісінің үйінде жеңгемізге сәлем айтыңыз енді. Келе алмады ол кісі. Күлпан деген бір алтын жеңгеміз бар. Рахмет. Ал енді бұл кісіні енді
енді жалпы елді білетін болғасын, жалпы ол кісінің қайтымдеті болатын сөзді сізге бастадық, бірақ десек те енді бұл кісінің жанын түсінетін, бұл кісінің еңбегін бағалайтын, бұл кісінің жалпы осындай үлкен уақытын қойып жұмыс жасайтын, жалпы түсінетін кісі осы қасында отыр. Тайзол Сайфей ағамыз қасында. Тайзекен бұл кісі досы, екеуі бірге оқыған, аға үйленгенде келіншегін бірге алып келген жан досы бұл кісі. Өзім шыға берді. Арнау шығарды, кеше оқыды онысын. Базекеңді айтпақ, базеке сізге керекше тоқталу керек еді айтып кетті. Сондықтан иә, сіздің сөзіңізді әрі қарай жақсылап толықтырады деген оймен біз сөзді Сайзол Сахип ағамызға берсек дейміз. Жақсы өтті ұйымдастырғандарға. Расында келгенде әбекемелерді өткен ғасырдың 60 жылдардан бері білеміз. Екпінден бері үш төрт жыл болды. Сондықтан бүгін жағынан үсенбет қонарбай үсен. Осында дүниеде 80 жыл бері келді. Қайтып шығып кетті. 80 жыл бері біздің құрасырды. Ұстазымыз деп сөз болады. Әрі қамбер сол университетке де бірге сұрды. Бірге бітірді. Әрі бір жүргенде бірге үйге бір бастады. Ақтығырстыда байланысы болды. Ол бітірден үйге сол Шымкент оңтүстікте болды. Одан кейін Алматыда, сол түкірт Алматыда қалды ғой. Жалпы әрі айтты ғой, сабырлы. Тау көшуде көшпейді. Айтқан сөзді тұрады. Күр соға. Ешқандай сөзді бас. Жаңа ол сөз бас дедім, көп өмірет артықты. Көп пайдалы бары 90-дар артықты. Тастаған артықтар бала. Жаңа көмесі тұрқып кәсі деген еңбеккерде сол. Ағы зерттір, ғылыми зерттір. Сосын оқу ол бар. Оқырақта енді еңбегі жаңа берді. Шақсылық болсын, тұрмыштығалар, одан сайын сереге сөйлеріміз. Соңынан өмірі ұмызды оқыр, жаңа кешесі болған бізде кесе бесте бірге. Өз кезе өмірі қайтын. Әлімхандай құлдарын ақынет келіптен. Әлімхан досымыз 75 жыл. Сырбаз қалпың, салмақтысың, таспайсың, сөзге беріп, іске мұғым таспайсың, қайда жүрсең, екпіндәлі ойғалап, бас қосқанда ауылдан сөз бастайсың, туған жердің ыстықтаған шеңгелі, қарсалатын қоңырауымен келгелі, исен қаған жидегүлдің сол гүлдері сағынғанда сағыныш боп тербейді. Қалай едік, аға болып оралдың, өлең қолып көптің алдың ұрадың, тұңғышыңның өзің қолып бүгінде атышыққан арқалағын, жаралың. Ақ қанатты арбандарды арқалап, елім осыр қаршыға деп қолталап, көресіздер қиясын шешкен тұң, мирас болып ұрпағыла сол қалап, бүгін біле келдің жел қарттыққа, өткөңірің елі шығы бақтыққа, туған жердің құдіретінде нежеттін, содан қуат, содан шабат таптың ба, жастық шақта еске алып бүгінде, біз озықпыз өзгелердің түрінде, өмір барда әл талай берес бар, солай қолтап, Алла жаста түрінде, солай достым, 75-тің белесің, арғымақтай қиындатып жересің, екпінде де сағынғанда қарттарын алмасыңнан құшпай ұшып келесің. Бүгін мұнда көп айтылар тілектер, аппақ пейіл, алғаусынақ жүріктер, ақаласына ұждамыз бізден жұрттың әлімандай ұлдарын ақын есіптер. Қашанда сен сау ұқымызасы. Үлкен рахмет. Қаттың болса үйімдер жазы отырған қаттен дейді ғой. Мені осы жерде өзінің айтары бар. Бұл ауылдың да алаш арасынан келген қатынаш үйімдіретін
Бүгінгі таңда ауданымызда осы қамқорлық кеңесінің мүшесі, ауданның құрметті азаматы, барлық әлеуметтік саланың билері ауданға көп үлесін қосқан сол елдің азаматы қазір Ақылбек Жәнібек ағамыз да ортамызда отыр. Бұл кісіге өзінің бір пікірін қосар деген оймен сөз кезегі аға өзіңізге. Менің жаным ашиды, мұны өлді, өтпейтін дейік көретін адамдарға деген жақсы сөз байырды, көп бар ма? Бірақ осының ішінде әрбір уақытың, әрбір сәттерін халыққа, елге мұра етіп қалдыратындай азаматтардың орны өзі өзі бәрімізде сол уақыт өткер уақытында ғой, бірақ артта қандай із қалды, қандай оқиға қалды, осының бәрін істеп жүргеніне әбекесіздерге рахмет, алланың бір жаусын. Елдің энциклопедиясын жазу деген қаншама ата бабаларымыздың сол өңірде өткен біздің сунақ ата бәрі жаңалығынан бөлінбейміз ғой енді дегенмен де әкімнің туған жері соның бәрін көз алдымызға ата бабаларымыздың істеген тірліктері суретіменен жазбаларыменен алдымызға әкеп қойғанымызда алланың тағы нұры жаусын біздің әбекең құрметті ағайындар әңгіме сөз шебер сөздің ондайдың ұстасы емес барлық ойындағы өзінің жүрегіндегі көкейіндегі барлық жаңағы өзінің топшылаған мәселелерін қаламменен сабақтастыра отырып осындай үлкен мінекей көрдіңіздер 7-8 кітаптың қазір авторы болды жаңа байсекенді айтты ғой әбекең сондай салмақты деп сондай ақ мінекей әбекең сияқты азаматтардың мінекей қаншама біздің сыртта жүрген азаматтар бар әр елден әр азаматтардан әр өзіміздің елдегі мысалы бақтияр айнабеков деген жаңа бірге оқыған ол да сыртта жүрген оның аты сырт көзге қарасаң үлкен аты даңқы шыққан азамат ол да бірақ осы кісіні де осындай елге әкеліп көз алдымызда халықпенен таныстырып ұштастыра берсе жаңағы уақыт деген өткізеді ғой енді ертең жоқ кезде әттеген ай деп қаламыз сондықтан мынаны ұйымдастырып жатқан осы арадағы әсем сізге рахмет айналайын баян келіп отыр мінекей қазір көптеген ойына мәселелерді алып отыр сондықтан біз осындай кісілердің көрісінің тірісінде байзекен болса да мінекей қаншама ағайындар адырбек соқпаевқандай күнде өлмейтіндей бексұлтан байгенжиев бір өмірде өтпейтіндей көретін болады қазір бәрібір жоқ болып қалды тарих болып қалды бәрібір сондықтан мынау аман болайық тағы да кешеде бір сөзімде айтып кеткенбіз мына елде біздің кенжебек деген ағамыз бар ол кісі үлкен ғылыми оқыған екпінді тісқыадан шыққан адам ол кісі де жазды осы біздің бір ұрылардың осы найман әулетінің бұлай несін көптеген жастар біле бермейді екен сондай ақ сол кісіге де кеше алғысымызды айтып жатырмыз өмірден өтіп кетті ол да сондықтан жақсылық болсын айналайындар мына кейін алғандарыңызға үлкен рахмет мынау әжелер ансамблі келіп жатыр біздің әбекеңнің құрметіне ақсұлтан келіп жатыр барлығыңызға да отбасыларыңызға аманшылық жақсылық болсын осындай жиі жиі тойларда кездесейік әбеке ақ жол болсын